Сәлем достар! Бүгін біз судан істенген ойыншықты істейміз. Ол шар. Шарға ішіне біз қоямыз су. Міне керек заттар. Мынау керек, резинка керек, күздер керек. Міне мынау упаковочка. Қазір біз оны ашамыз де бастаймыз. Міне бізге керек екі шариктер. Міне. Оның ішіне су қоямыз и одан кейін байлаймыз. Мынаны кесеміз. Міне. Аламыз да қоямыз. Енді бізге күздер керек. Күздер. Одан кейін бізге желім керек, желім. Міне, бірінші бізге осындай керек. А енді көздерді аламыз. Көздерді аламыз, екі көздерді. Одан кейін желімді аламыз де, бүйтіп-бүйтіп жабыстырамыз. Одан кейін міне аламыз деп, бүйтіп жабыстырып қоямыз. Кеткен кезде ақырын екінші көзінді жабыстырамыз. Бүйтіп жағамыз. Желімді жабу керек. Ол онда қат қалады. Сол үшін сіздер жабып жүріңдер. И одан кейін желімді жемеу керек. Жеріңде жаққуға болмайды. Солай. Міне біздің осындай болды ойыншығымыз. Ол болмады. Міне біз одан кейін 4 рет үрлейміз. 2, 3, 4. Болды, кепті сияқты. Кеппесе паузаға қоя тұрып, сіздер үрлеңдер. Жабыспаса. Енді біз аламыз де фломастер қасынды, мұрынынды саламыз. Әдемі шығады бізде. Міне одан кейін тіл істейміз. Бұны жабамыз. Қызыл түсті аламыз. Қызыл түстіні бүйтіп істейміз. Бүйтіп. Міне қараңдар қандай ойыншық шықты. Қызық, иә? Енді жабамыз соны. Бәрлеріне сау болыңдар. Мен сендерді жақсы көрем. Менің каналыма кіріңдер. Лайк қосыңдар. Сау болыңдар.